Таза болып қалыпты ғой. Айтпақшы, видео қылсайыншы мен. Бәріңізді сәлем, сіздермен бірге бүгін Шевзи, бүгін біз видео түсіретін боламыз. Түн мен ұйықтамадым, мыналарды істеп қойдым мен. Не сіздерге салайын деп едім, просто не камерамның зарядкасы болып қалды. Еще мына жаққа тоқ та орнатылмапты ғой, сондықтан істей алмай қалдым. Мынау бәрін таныстырып шығайын. Бәрін таныстырып шығайын. Мынау әжетхана. Мына жерде қыздар, мына жерде ұлдар. Қыздар болды. Ұлдар бір-ақ шетте әжетхана отырады. Мынау екінші бек, бұларын сатамыз. Бұл жерде екі болған, мен қаладан барып қанша кеткен айтайын ба? 4 стак алмас кетті. Ол 4 стак болса 5 миллион кетті. Мынаны істеп қойдым, мынандай үйімнің үстерін істеп қойдым. Міне мынаның ішінде мынандай сундук, кәдімгі нелер орнатылған, кәдімгі, ой, теңгеме алды. Мынау не деп жатқан адамдар, барша адамдарға бұл милиция деп ойлайтын шығар, мынандай бар да. Бұл қорғаныстікі, терезені сындырмасын. Бұл магазин. Міне мына жерде сатушы тұрады, мына жерде заттары тұрады. Бірақ әрекемен бұл қала деген жоқ, колбаса андай бар, ашып кетеді. Сондықтан мына үйлер, міне мыналарды істедім. Мына үй, мына үйге не істескенін білмеймін. Шахта от істеймін ба деймін да. Мына төсек те бар екен ішінде қайда. Достар, қазір мен мынаны іште алайыншы. Так, іш пысып кетті. Ана іште пауктар жүр, достар. Көріп тұрған шығарсыздар. Ох, достар, мынандай шықты. Бұл не деп атсаңыздар, бұл ненде зызықтар сіздерге. Ой, мынаны зылаппын мен. Қазір соткам қуып жатыр кішкене. Өйткені, так, так, так. Ойбай, аяғым, аяғым. Шо, тас тұр мына іште. Құтқарыңдар, құтқарыңдар. Кім айқайлап жатыр, достар? Біреу айқайлап жатыр. Тауық сақтап. Тауық сақтай қалып жатыр ғой. Ей, аузың жап, ей. Қазір өлтіріп тастаймын сені. Достар, естіңіздер ма? Достар, жай мен кірейік. Мен сөймей. Ей, аузың жап, қазір саған ешкім келмейді, бұл жерде ешкім тұрмайды да. Бұл айдала. Ей, кімнің дыбысы мынау? Шықпай тұйықшы. Достар, түшмеймін қазір кішкене. Достар, Ей, сен кімсің? Мә, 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 мә. Аға, қалайсыз? Мен құтқарғанға рахмет. Бұл жерде ешкім тұрмаушы еді ғой. Бауырым, мен бұл жерде қала соғып жатырмын. Аға, мен құтқаршы. Қатты сені құтқардым. Достар, осы үшін лайк басып кетіңіздер. Шығып жүр кеттік. Бұл жерден қалай шығамыз енді? О, айбай, құтқар. Есік сындырайыншы. Мына жерде не бар? Мынаны сындырайық. Бауырым, шық, ей. Үйге қайтайық, жүр. Жүр, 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 шық, шық, шық. Мына жерде енді мен бірінші от шығып кетейік. Дос, қазір мені ключ тауып алайын да. Бауырым, өзің шығып аласың ба? Иә, иә, аға. Мен саған андай жол ашып берейін. Андай жол ашайық. Достар, жол ашайын деп жатырмын. Дәу шықтық қой. Бауырым, жүр кеттік, шығайық. Бауырым, жүр, шығайық, шығайық. Жүр, жүр, жүр. Шық бірге, бауырым. Ебо, аға, мынау сіздің ауылыңыз ба? Иә, иә. Бұны ешкім айтып қойма. Мен әрі ешкімді шақырмаймын бұл жаққа. Мен қаладан тынышталу үшін келген бұл жаққа. Қала өйткені не? Бұл қаланы отам мен. Аға, бұл күшті ғой. Я өзің танысарсың, мен мына шетті құртайын десе от. Достар, осы видеоға лайк басып кетіңіздер. Мына құртуым керек десе мен. Өйткені бұл жаққа жаман заттар болмау үшін. Ана өлікте не істейін, мен өлтіріп қойдым, достар, енді. Білетін шығарсыздар. Таңертең милиция келіп тұрмасын. Ох, бля, достар. Мынаны қойып жібердім. Мен қазір бүкіл шетті таныстырамын. Мен өз үйімді бір жаққа соғайын деп жатырмын. Аға, әжет қана қаяқта? Анаң ішінде, анаң ішінде. Қарның аш па, жоқ па? Қарным ашып кетті, аға. Мына жерде сундукка салып қоям. Мақұл, мақұл, аға. Сундуктың ішінде заттар тұр, соны алып жей бер. Мен үйімді көрсетіп жібердім, бұл бастамасы, енді басқа жаққа көшем. Мынау менің компьютерім, жұмыс жерім, мынау мына компьютернікі, мынау мынаны, мынау мынанікі, ішкі монитор. Аты ойнаймыз, осы жаққа монтаждаймын. Мынау мен шай ішетін жерім, мынау ұйықтаймын. Бұл жерде бір адам ұйықтайды, мына жақта ашамыз. Ойбай, міне аламыз. Достар, қазір мініп алайықшы. Ойбай. О, міне, мына жерде екі адам жатады. Сосын мынау не деп жатқан адамдарға бұл мынандай. Міне, бұл есік. Мысалы, бүйтіп келсе ғой, біреуі шабуыл жасап жатса, ұрықшылар біздің үйін тонайын деп жатса, жүгіріп кетесің да, Наруто деп секіресің. Ал аналар Саске деп шығады да, сосын шығады, бүйтіп тұрады да аналар. Үйде ешкім жоқ деп кетіп қалады. Біз әрі ақша да қоймадық, біздің үйде ақша қоймаймын. Сосын мына жаққа құлап қаламын, сосын өлемін. Мен, о, ұсталмай ше. Достар, енді мен кішкене жатып алайын. Компьютер шығып тұрайыншы. Так, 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 так. Атай, атай, атай. Достар, шығып кетті, Free Fire ойнай беріп. Тоқташы. О, сасып кетті ге. Душқа бір жаққа барып шомылып қайту керек еді. Мен бір жаққа барып шомылып қайтамын. Достар, мен үй соғатын жер жағымды көрсетейін ба? Мен мына жаққа соғамын деп шештім үйімді. Қаяқта батсаңыздар, ананың үстінде соғам үйді, сол жаққа кебес бөлімді соғып қоям. Соғып. Так, міне мынаның үстінде, бұның үстіне мінетін үй баспалдақтар соғамын. Сол болғанша лайк басып кетсем, мен әрі тоқ әкелемін, әрі свет әкелемін бұл жаққа. Мынандай светтер қойып отырмын мен біз. Газ әкелемін еще. Ал видео. Осымен видео аяқталатын болады, достар. Қысқа видео болса, сіздерге айтып кетіңіздер. Ұзақ видео болса, ұзақ видео түсірші десеңіздер, ұзақ видео түсіреміз. Аз қысқаша андай кәдімгі видеолар түсірші десеңіздер, кәдімгі видеолар түсіретін боламын. Ал біз видеомызды аяқтайтын боламыз. Мен шаршап кеттім немесе ана қаза беріп, ойбай, мынаның бәрін соқсам, мыналарға бір 5 күн кетті. 6 миллиондай кетті ау осы бағана. Қанша деп едім, ұмытып қалдым. 5 миллион деппін, 5 миллион. Так, қараңғыда батып жатыр еще. Кеш болып жатыр. Жетеу, не істеп жатырсың сен? А, сенің атыңды ұмытып кетіп, сенің атың сұрауын ұмытып кетіппін ғой. Сенің атың кім? А, менің атым ба? Менің атым, мә, ана іште 5 жыл жатып ұмытып қалыппын атымды. А, ұмытып қалдың ба? Есіңе түсірсей? Менің атым, а, менің атым, атым, атым кімде? А, менің атым, ай, ойбай, ұмытып қалдым, адам басталады. Менің атым Айбек. А, Айбек па? Уф, қиналып айттық қой. Үшін сен жата бересің, үшін мынау сенің үйің. Вот, мен үйіме барамын, мен сенің қасыңда тұр үйің. Сол үшін мен үстіге ұйықтайыншы бүгін. Астыға жата бер, мынандай шығып кетті же. Үстіге бір кафетаны алып жатпайын ба? Ах. Достар, осы видео ұнаса, лайк басыңыздар. Осымен видео аяқталатын болады. Сау аманат болыңыздар. Мен ұйықтайтын боламын. Мен ұйықтаймын. Сау аманат болыңыздар.